Қазанның алғашқы жексенбісі аяулы ұстаздардың мейрамы. Айтулы күнге орай нөмір 8-ші жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие орта мектеп кешенінде Нұр Отан партиясының облыстық филиалының білім бастауыш партия ұйымы өз саласына еңбегі сіңген маңдайалды майталмандарды құттықтады. Шараға мектеп оқушылары мен мұғалімдерден бөлек педагогика саласында талай жыл бойы қызмет етіп еңбек еленген 120 зейнеткер ұстаз келіп отыр. Бүгін өз өмірлерін шәкірт тәрбиесіне арнаған майталмандарды Нұр Отан партиясының облыстық филиалының білім бастауыш партия ұйымының өкілдері құттықтады. Ұстаздар қауымы ол өмір бойы өзінің білімін, барлық жүрек жылуын, барлық сезімдерін шәкірттерге арнаған кісілер. Ол кісілер ыстықта да, суықта да таңертеңнен кешке дейін қажымай қайратты болып өз алға қойған мақсатын орындаған ұстаздар. Сол ұстаздар бүгінде өз шәкірттеріне қуанып, олардың деңгей дәрежелеріне жеткендеріне қуанып, бүгінде оларды мақтаныш тұтып отыр. Сондықтан ұстаздар қауымына барлығыне осы мереке құтты болсын. Құрметті демалыста болса да, әлі күнге дейін білім ошақтарына басшы болып жүрген бірқатар директорлар мерекелік шарада алғыс хаттарға ие болды. Поздравляем вас! Күлтай Әміржанова 30 жылдан аса еңбек өтілі бар педагогика саласының майталманы. Өмірдің ұзақ жылдарын бала тәрбиесіне арнаған ол, өзін білімнәрімен сусындатып, маңдайалды маман қылып түлеткен Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледжіне алғысын айтуда. Еңбегіміз бағаланып жатыр, айналада барлық адамдар елеп жатыр. Ең бірінші колледж бітірдім. Мен сол колледж бітіргеніме ризамын. Колледждің ұстаздары, адам, менің өміріме қажетті барлық заттың барлығын колледждан алдым деп есептеймін. Жалпы мұндай іс-шаралар жыл сайын ұйымдастырылып отырады. Кездесу соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.